Рухани жаңғыру дегеніміз ұлттық құндылықты сақтай отырып, әлемдегі озық ұстанымдар мен қағидаттарды бойға сіңіру. Нұр Отан партиясы жанындағы Мирас Республикалық кеңесінің отырысында мәжіліс депутаты Мәулен Әшімбаев осылай деді. Кеңес отырысына танымал қоғам қайраткерлері, шығармашылық және ғылыми зиялы қауым өкілдері қатысып, елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын қызу талқылады. Сондай-ақ еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев қатысып, кеңес мүшелерінің ұсыныстарына пікір қосты. Аталған кеңес мүшелері мақаладағы қоғамдық сананы жаңғыртуға бағытталған туған жер бағдарламасы, киелі жер жобасымен қатар, латын әліпбиіне көшу мәселелеріне қатысты нақты ұсыныстарын тиісті органдарға арнайы жолдайтындығын айтты. Мақаладағы мақсатқа қоғам болып жұмылсақ қана қол жеткіземіз, дейді қатысушылар. Барлығы енді үлкен жұмыстарды жүзеге асыру, бұл тек қана сол мемлекеттік органдардың ғана жүретіндегі мәселе емес. Тек қана бүкіл қоғам болып, зиялы қауым болып, мемлекеттік емес ұйымдар болып, партиялар болып, бәрі біріккен кезде ғана осындай енді үлкен елбасының қойған мақсаттарына жетуге болады. Негізгі мақсат сол нақты тетіктерді талқылау, интеллигенцияның рөлін талқылау рухани жаңғыруда.